6 баланы. Неге сіздер мысқырап тұрып, не қасқа? Енді әр балаға 30 мың теңге деп беріп отырсыз. Көп ақша емес. Енді қоймайсың. Бірақ баланың сөйлеуі үшін. Аналарды қала әкімінің орынбасары Бақтияр Мәкен қарсы алып, 30 мың теңге мектеп формасына жететінін айтты. Ал аналар онымен келіспеді. Менің бір қызым 25-ші мектепте кадет оқиды. Формасының өзі, мысалы бір форма, бір жылдық формасының өзі, ол өте қымбат. 80 мыңға бірақ шығады бір форманың өзі. Бір берцедің өзі біз былтыр берце алуға шамамыз жеткен жоқ. Етікпен шықтық. Былтыр етікпен бәрі бала оқушым бәрі берцемен жүрді, а біздікі етікпен жүрдік. А енді қараңыз, 30 мың теңге, 30 мың теңге мен қызыма не аламын? Әкімдік қызметкерлері Нұр-Сұлтанда арзан мектеп формасын сататын 7 дүкен барын айтып, оларды аралауға шақырды. Мынау мені қазір 30 мыңға кіріп тұр. Енді рюкзак жоқ қазір мен. Рюкзак біздің мектепке жол акциясы деген бар қайырымдылық. Енді қазір мына кісілер тез жіберіп жатқанымыз, қазір сертификатпен кеп бәрін алып алсын. Одан кейін мектепке жол деген акцияның аясында біз жаңағы азаматтарға рюкзакпен көмектесеміз. Содан артылған рюкзактардың барлығын осындай азаматтарға тағы да таратып береміз. Әкімдік берген жеңілдікпен арнаулы дүкеннен киім алып жүргендер қатарында сертификаттың пайдасы барын айтқандар да болды. Кейбіреулері жаңағыдай айқалап, ойбай, бүйтпейді, сөйтпейді, жетпейді деп негізінде дұрыс бір жағынан. Бірақ бір жағынан негізі сабырлықпен бәрін жеткізуге болады. Аналар былтыр әрбір балаға мектеп формасы үшін 121 мың теңгеден алдық дейді. Ал әкімдік қызметкерлерінің сөзінше өткен жылы әлеуметтік жағдайы төмен 1700-ге жуық балаға көмек берілсе, биыл мұндай жәрдемге мұқтаждар саны 6500-ден асқан. Өркен Жөймерген, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.